Барлықтарыңызға қайырлы күн. Қалайсыздар? Қайда келдік? Е? Мына қыздар әбден. Қалайсыздар, әбден? Ё-ма. Мына жеңгеміз не бүлдіріп жатыр, қараңдар. Мынау қай ресторанда мынандай істейді, айтыңдар. Қандай ресторанда? Ё-моё. Меню от Айым. Қабаттаспай сразу бәрін бірге пеп тұрдым да. Иә, десең, давай, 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 жүр, кеттік, жүріңдер. Қалайсың, жаңа жылмен? Жаным, мынаны қара. Спанч болып көрмесін мынаны. Жаным. Аға, баратқан сияқты болсайшы. Ой, баратқан сияқты болсайшы. Асықпай, иә. Сосын эх дейсің, ауызға қарайсың да, отыра қаласың. Иә, қайғырып барсай сәл андай. Қайғыр, қайғыр. Төбеге қара. Батыр, тоқта, тоқта, тоқта. Тостыр, мына басы ілініп қалды. Хоп. О, сөйлесіңдер, ал. Ей. Она сказала да. Кигіз. Бақытты болыңдар. Бізде тайный Санта болайын деп жатыр, до конца көріңдер. Оказывается, тайный Сантаны біз вообще қисық ойнап жүр екенбіз ғой. В натуре ана записканы оқу керек, сосын адам табу керек, кім маған подарканы берді деп. Біз сразу бере салады екенбіз ғой. Сымбатты, сегіз қырлы, бір сырлы көкенмін дейді. Нұргелді шығар. А, Нұрсұлтан. Ha, Тілеужан дейді. О! Тілеужанның сыйлығы қандай екен? Мә. Мен тайный Санта. Мен корейцпен жүрем. Екі бұтымның ортасынан КамАЗ өтіп кетеді. Жақсы көретін спортым хоккейдан да жесткий. Ал енді тауып көр, сыйлығыма риза бол дейді. Аға, сен ғой? О, көрдің ба? Не сыйласаң сол келеді үлкендеуі. Аға, енді сен. Ал. Сен 34-тесің, бірақ мен сені 32 жыл танимын дейді. Учикаша? Машина жуатын аппарат. О, скоро Нұрсұлтан деген автомойка ашылады. Все, рахмет. Енді аға сен кел. Аға, саған солай тұрса, сен 32-десің, бірақ мен сені 34 жыл танимын десе. Жарайды. Күлгенде күлкісі жер жаратын адам. Сені қатты жақсы көремін дейді. Аяшка? О, Дэн Браун. Жесткий диск. Аяшка деп қойды. Аяшка. Мынау не, мынау не деген? Оқсай, оқсай. Сразу жалмандап. Жылып жатыр, жылып жатыр. Оқсай сен. Сырттай тыныш көрінгенмен күлкісі қатты дейді. Ол не? Болды? Байқашы деп қиып тастап жүрсің. Сертификат болса, иә, спаға. Сол қиып тастасаң еще. Вау! Алды? Кигіз, кигіз. Она сказала да. Давай. Бақытты болыңдар. Үбірлі шүбірлі болыңдар. Ботаға кім не түсті екен, а? Сообщениесін оқы, сен де жалмандап жұрта кетті. А, мама двух принцесс, учитель для всех чудес, готовлю как бог. Я офигела. Халат, 100% халат именной. Айттым ғой. Ал енді баня жақтар, баня. Бота! Болды. Жеңгеге кім түсті, не түсті көреміз. Үлкен қойдың ішіндегі арық қой. Тістері өзінікі емес. Ақшасын бүйтіп көтер. Мен осы үйдің ішіндегі ең кішкентай баланың мамасы. Жаңа жылыңызбен дейді. Анель ше? Фенди дейді. Вау. Вообще күшті екен. Мен осы үйге балмұздақ, еще менің атым 352 минус 345 тең әрпінен басталады. Мына қыздардың бәрі сумка алды, негізі күшті болды. Бір үйдің балапаны. Балапан? Балапан не бұл? Олжас Мен па? білемін уже. Олжас па? Ей, мен емес, қуасың ба? Оны айтамын, иә. Оны айтамын. Носки. Носки. Джишок еще, джишок, мә. Машалла, сағат комплимент. Мына Меккеден келген ғой. Менікін қараңдар, ё. Өз өміріне всегда риза болып жүретін, күлгенде жоқ тістері көрінетін. Вау. О, қайен. Татым бар. Қазір потолок ойын ойнайын деп жатырмыз, күлесіңдер. Бұл ойынды бұрында ойнағанбыз. Үйде, короче, айғай шу ғой. Вот сезбейді мынаны. Қазір, в общем, мына свечиді басына капрон таққан адам үрлеп өшіру керек. Бір, екі, үш, кет. Мені мыстан еткен адамдар сендерсіңдер, сендерсіңдер. Айналып кетті ғой. Давай, давай. Ой, мына. Бір, екі, үш, бір. Тұсауыңды кесейін, ала жіпті шешейін. Двухсоткамен Тойота Камри двухсоткамен келіп ап еткізеді ғой, короче. Екі, үш. О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой? Что ж, Нөлден төмен 35 градуста. Мен оңай жігітпін ба? Мұқым бір қораның. Мына жерде Тілеужан екі аяқта жүріп құлап жатыр ғой. Ё, шегім жарылып жатыр мына видеолардан. Жүріп құлап. Мына жерде Нөни бауырымыз әкеш өзім мінем деп бір осындай қызық болды.